Арыстанбек Мұхамедиұлының министрлігі жоспарлы түрде қаржы игермей отыр. Бұл жас алашта шыққан мақаланың тақырыбы. Тарқатып айтайық. Үкімет отырысында премьер-министр Бақытжан Сағынтаев қатты ашулы көрінді. Себебі 8 айда игерілмеген қаржы көп. Міне, осы тұста үкімет басшысы қаржы игер алмағандардың еш қайсысын аямады. Тіпті кейбірін сөзбен тіліп шықты. Ең бірінші болып сын садағына іліккен Арыстанбек Мұхамедиұлы. Бақытжан Абдирович, бәрі жоспарлы түрде жүріп жатыр. Қалай жоспарлы түрде жүреді? 8 айдың қорытындысы бойынша игерілмеген ақша осыншама болса, сонда жоспарлы түрде игермей отырамыз ба? Бір техникалық сұрақтар. Қалай техникалық сұрақтар? 11 миллиард теңге. Білесіз бе, бұл ақшаға қаншама мектеп соғуға болады, қаншама километр жол жөндеуге болады, қаншама бала бақша соғуға болады. Жылдың аяғына дейін игереміз, Бақытжан Абдирович. Осылайша Арыстанбек Мұхамедиұлы ақталғысы келді ме, әйтеуір қаражатты игереміз деп Бақытжан Сағынтаевты сабырға шақырғандай болыпты. Қорған премьер-министр өзге ведомство басшыларының жұмысын қалай бағалады? Басқалар мемлекеттік қаражатты игере алып па? Я, Жанар, сұрағыңыз орынды. Бұл сауалға да мақалада жауап бар. Басылымның жазуынша ең көп игерілмеген қаражат қорғаныс министрлігінде. Бақытжан Сағынтаевтың сөзіне сүйенсек, аталған ведомство 15,4 миллиард теңгені игермеген. Ал өз кезегінде қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев, біз оны білеміз, қолдап жатырмыз, міндетті түрде нақты шаралар жасайтын боламыз депті. Мұндай жағдай ішкі істер министрлігінде де бар. Қалмұхамбет Қасымов, Бақытжан Әбдірұлы, игерілмеген 4,5 миллиард теңге келісім шартта тұр. Қыркүйекке дейін орындаймыз дегенде Бақытжан Сағынтаев қабақ шытып, қалай сонда, біз қазір қыркүйектің ішінде отырмыз ғой деген екен. Ал өз кезегінде Қалмұхамбет Қасымов, мәселе қорғаспен болып жатыр. Бәрін орнына келтіреміз. Қалғандары экономия 2,9 миллиард теңге дегені сол-ақ екен. Бақытжан Сағынтаев қабақ шытып, өтірік айтқанда да дұрыстап айту керек қой деген екен. Осыдан кейін Қалмұхамбет Қасымов сазарып отырып қалды деп жазады мақала авторы. Ал Бекболат Тілеухан желіде тараған видеоға қатысты жауап берді. Білерсіз, қырғыз жерінде өткен көкпарда қазақ ойыншылары өзбек жігіттерінен жеңіліп қалғаны қоғам арасында қызу талқыланған әңгімеге айналды. Осыдан кейін ұлттық спорттың тізгінін ұстаған Бекболат Мырза сынның астында қалған еді. Міне, соған жауап беріпті. Бұл жолы бізден ересектер құрамасы барған жоқ. Былтыр ересектер құрамасы барған кезде біздің көкпаршылар екінші орын алды. Үнемі алда болды. Бір жетінен бұл Азия чемпионаты немесе үлкен дода емес. Бұлардың жанында қарапайым фестиваль ғой. Сондықтан біз додаға жастар командасын салдық. Олар да барып, сыннан өтулері керек. Басылымның жазуынша мақсатымыз орындалды. Барды, ойнады, өз басым өте жақсы дәрежеде өнер көрсетті деп ойлайын деген екен Бекболат Тілеухан. Және бір мақала егемен Қазақстанды жарық көрді. Астанада пәтерлерге жылу қашан беріледі деп аталады. Міне, дәл осы орайда басылым елордадағы жылу маусымына дайындық 97%-ға дайын екендігін жазады. Қорған, айтыңызшы, сонда нақты қай кезде беріледі екен жылу? Басылымның мәліметінше, егер орта тәулікпен таладағы температура 5 күн ішінде плюс 10 градус болса, 6-шы күні пәтерлерге жылу беріледі екен. Астанада 2414 көп қабатты тұрғын үй орталық жылуға қосылған.
2261 алдағы жылу маусымына дайындық бойынша барлық жұмыстар атқарылды. Отын энергетикалық кешені және коммуналдық шаруашылық басқармасының мәліметінше, Астанадағы тұрғын үйлердің 94% жылу маусымына дайын. Егемен Қазақстан жазғандай, жылу ең бірінші кезекте әлеуметтік нысандарға, яғни балабақша, мектеп, ауруханаларға жіберіледі. Осыдан кейін өзгеде қаладағы пәтерлер жылуға қосылады дейді Егемен Қазақстанның тілшісі. Күн суытса да көңіліміз суымасын. Жанар, менің әзірге айтарым осы, сағат 11-де қайта жүздескенше. Қорған, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.